Эй, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Ақжол KZ арнасы, достар. Сіздерге көп-көп рахмет. Лайк басып, арнаға тіркеліп жатсыздар, достар. Өте-өте ризамын. Бүгін біздер, яғни It's Қазақстан ба, достар, қалай атайсыздар, білмеймін, мен Қазақстан деп атай берейін, достар. Иә, Қазақстан сервер, достар. Топ бірінші орындағы сервер десем де болады, достар. Осы Қазақстандағы ең мықты сервер, достар. Бүгін біздер өте керемет көлік алған болатынбыз, достар. Қараңыздар, Audi Q7 ба, сондай бірдеме, достар. Audi Q8 деген көлік, өте керемет көлік деп естіп жатырмын. Иә, достар, маған қатты ұнап қалды бұл көлік, достар. Алдыңғы бөлімде X5 көлігін алған болатынбыз, достар. Ендігі мына көлік, достар, қараңыздар, фарын жағатын болам қазір сіздерге. Мінекей, достар, фарын қараңыздар. Ема, достар, қараңыздаршы, е, аппақ цвет өзіне жарасып тұр, иә, достар. Осы цветінде қала берсін ба, достар, қараңыздар. Ема, қазір біз бұның скоросын да тексеретін боламыз және де тюнинг жасала ма, әлде жасалмай ма, соны көретін боламыз, достар. Өте керемет көлік, қараңыздар, достар. Ема, бұл қазір біз ішін қарайтын боламыз. Іші де нормально, достар. Мә, ойбай, іші не болып жатыр мынаның, достар? Іші дұрыс жасалмаған екен, яғни салоны дұрыс істелмеген. Достар, бұл сервердің IP адресі төменде жазулы болады. Кіріңіздер, бізбен бірге ойнаңыздар, достар. Бұл Ернар бауырымыздың сервері, яғни Ернар ютубер, Ернар KZ, достар, соның сервері, достар. Так, біздер қазір біз тюнинг жасайтын жерге баратын боламыз, достар. Достар, X5 көлігін мен сатқан жоқпын, достар, әлі бар менде. Тек менде үй жоқ, достар. Үй кім береді немесе сатады, содан алатын боламын, достар. Кім, ойбай, ойбай, достар, ойбай, біз жаңа көлігімізді соғып алдық қой. Так, достар, бұл серверде кім үй сатады, маған ЛС шығыңыздар, достар. Яғни ВК парақшам бар, соған жазыңыздар, достар. Қандай үй болса да сатып ала беремін, достар. Тек местосы көп болсын, достар. Так, бұған қазір керемет тюнинг жасайтын боламыз, достар. Ема, қараңыздаршы, дөңгелегі кәдімгі айналып жатыр, достар. 4X сияқты меніңше, достар, бұл, яғни внедорожник дейді ғой, достар. Жолға жол не істемейді, жолға қарамайды, любой жолмен жүре береді, достар. Қараңыздар, ема, кәдімгі ақ цвет өзіне жарасып тұр, иә, достар, қараңыздар. Цветін өзгер, мәссаған, бұл жерде бір өтіп кетті ғой. Бұл серверде өте керемет ойыншылар бар, ойнаңыздар бізбен бірге. Менің нигім Ақжол KZ деп тұр, достар, қараңыздар. Өте керемет ойыншыларды мында. Так, біздер қазір тюнинг жасайтын жерге баратын боламыз, достар. И, достар, бұл көлікке енді тюнинг жасалмайды екен, мен тексеріп шықтым, достар. Ал енді, достар, біз скоросын тексеретін боламыз. Бұл өте керемет Audi Q8 көлігі, достар. Осыны тексеретін боламыз, ал скоросын. Ал кеттік, дайынсыздар ма, достар? Смело, достар, смело лайктарыңызды басыңыздар, достар. Ал кеттік, ал, достар. Ема, мынау скоросы деген өте керемет, достар. Мәссаған, 260, мә, 300-ге дейін барады, мә, неден асып кетті, достар, қараңыздар. 300 неше, ема, достар, бұл деген, мәссаған, 300-ден асады, достар. Ема, дұрыс қарай алмадым, достар. Білмеймін, неден, штрафтан қарау керек екен, достар. Так, бұны, ойбай, мынаумен дұрыстап отырмын ғой. Так, былай. Ема, достар, қараңыздар. Есіктеріне не болғанын қараңыздар, достар. Ема, есіктер вообще жоқ болып кетті ғой, достар. Шығып қалған есіктер. Мә, капотына дейін ашылып кетті, достар. Ема, достар. Бұл қатты жылдамдықпенен соқса, білмеймін, түк қалмайтын болар, достар. Иә. Өте керемет, достар. 300-ді дұрыс көре алмадым, достар. 300-ден асып тұр, мен білсем. Иә, достар, егер де осы видео сіздерге ұнаса, смело, достар, смело лайктарыңызды басыңыздар, достар. Келесі бөлім шықсын десеңіздер, смело лайктарыңызды басып тастаңыздар және де каналға тіркеліңіздер, достар. Давайте, осымен біздің видеомыз аяқталды. Давайте, аман сау болыңыздар.